Астанада банк қызметкерлерін кепілге алған жігіт 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Бұл оқиға кеше ел ордалықтарды дүр сілкіндірді. Қолында қаруы бар 30 жастағы жігіт банк бөлімшесі ғимаратын басып алып, ондағы 7 адамды кепілге алған. Бірнеше сағат бойы жүргізілген келіссөз нәтижесінде күдікті қамауға алынды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Оқиға қаланың қақ ортасында орналасқан Каспи банк бөлімшесінде болған. Мұнда қылмыскер келіп, бөлімшенің бірнеше қызметкерін кепілдікке ұстаған. Өздігінен берілмеген соң арнайы жасақ келіп жұмыс істеді. Министрдің айтуынша, ол бірнеше талап қойған. Әртүрлі талаптар болды, оның жаңа қойған бәрін енді соңдар жаңағы осындай переговор кезінде қарап, жаңағы сөйлесіп, сосын енді көп қойып отқан талаптар заңсыз. Келіссөз 3 сағатқа созылды. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қару асынған жігітті Ішкі істер министрлігі арнай жасақпен бірге күш көрсету арқылы тұтқындады. Болған оқиғадан тұрғындар да үрейленіп қалған. Жалпы үйлік чатқа пәтерлерден шұғыл түрде аулаға шығуды сұрап жазды. Түсіндірмесіз арнайы операция жүргізіліп жатқанын айтты. Арнайы күштер үйді толығымен қоршап алды. Яғни көше жағынан да аула жағынан да жақындау мүмкін болмады. Бұл кешкі 5-ке дейін жалғасты. Мен бүгін Каспи банкке кіргелі отырғанмын өз шаруалармен. Бұл маған ең жақын орналасқан банк бөлімшесі. Алайда абырой болғанда басқа да шаруаларым шығып кешігіп келдім. Егер мен бірден келгенде оқиға орнында мен де болуым мүмкін еді. Арнайы операцияға Ішкі істер министрі Марат Ахметжановтың өзі басшылық жасады. Кепілге алынғандар 1.5 сағаттың ішінде құтқарылды. Оларға ешқандай медициналық көмек қажет болған жоқ. Қазір адамды кепілге алу бабы бойынша тергеу жүріп жатыр. Аталған факт сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіміне Қылмыстық кодекстің 261 бабы 2-ші бөлігі адамды кепілге алу бойынша тіркелді. Бұл бапта мүлкі тәркіленіп немесе онсыз 7 жылдан 12 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Күдікті Тараз қаласының тумасы, оның наркологиялық диспансерде есепте тұратыны анықталды. Бекболат Сатулов, Олег Федоров, Астана Таймс.